өте жақсы сөз айтты. Бұл отанды біз қорғамағанда кім қорғайды деді. Сіз статистикаңызда айттыңыз енді 90% ауылдың жастары келеді, анау мынау. Мен осы уақытқа дейін қателесуім де мүмкін, бірақ бір министрдің баласы, әкімнің баласы, әскерде жүр дегенді естімеймін. Осы заңның аясында жоғарғы лауазым тұлғалардың не өздерін, не балаларын осы 2 айлық әскери дайындыққа міндеттейтін норма қарастыруға бола ма? Вы знаете, я бы вот об этом, вы знаете, тот, кто направляет своих сыновей в армию, об этом не говорит. Патриота нужно быть здесь, а не на показуху. Я бы хотел пример привести. Бывший министр внутренних дел, генерал-полковник Касымов, Халмухамед Нурмухамедович, моего бывшего командира. Его 2 родных племянника, он их